Йо, қалайсыңдар, достар? Сіздермен мен, Нубик KZ. Достар, бүгін біз Майнкрафт ойнайтын боламыз. Достар, давайте лайктан басып, арнаға тіркеп кетейік. Давайте, достар, 1000 подписчик қазаққа, давайте, достар, 1000 подписчикқа жеткізіп тастаймыз. Егер де 1000 подписчик болса, мен деген өте кереметтей видео түсіретін боламын. Короче, достар, давайте тіркеп кет. Йо, достар, короче, мен кеше магазинге келе жатсам, үстімде, прикиньте, достар, какой-то бір сундук тұр екен. Давайте сол сундукты сіздермен бірге қазір тексеретін боламыз. Қазір мында мен лестница аламын мына. Давайте, достар, лестницамен мінеміз үстіге. Давайте, давайте, лестницамен. Қараңыздар, үстімде не бар? Ема, бір какой-то сундук тұр мына. Ема, мына че за фигня? Бол саған, аш мау дейді. Ема, прикиньте, достар, маған какой-то бір сундук берді. Осы сундукты аш десеңіздер, давайте, достар, осы видеоның астына 100 лайк жинап кетейік. Давайте, достар, кеттік. Бір, екі, үш. Ема, ана метеорит қой бұл деген, қараңыздар. Ема, ана осы динамитті маған жар дей ма? Да ну на. Кеттік, достар, осы метеоритті жарамыз, әйтпесе уақыт қазір өтіп кетеді. Давайте, че за фигня мына? Давайте огнево дейміз мына. Давайте, ой, епашым, мына. Кеттік, достар, давайте қазір метеорит жаратын боламыз. Давайте, кеттік мына. Ема, че за фигня? Давайте көреміз мына. Бірінші динамит бізде не дейді? Форест дейді. Ема ғой, what the good на. Ема, мұны не болып кетті? Тышып кетті ғой. Ема, дерзкий не екен ғой негізі, е, қараңыздар, база жоқ, база жоқ мына. Давайте екінші динамитті тексереміз. Давайте екінші динамит, че за динамит мына? Екінші динамит бізде тайн айн сау дей ма, бірдеңке бірдеңке, қазақта оқымаймын мына. Давайте, кеттік, көреміз екінші динамитті. Че за фигня мына? Ого, охо, кайф қой, достар, қараңыздар, мындай үй соға, мында дешке видеоға, дешке ғой видеоға деген. Давайте үшінші динамит көреміз. Үшінші динамит бізде не дейді? Ол кішкене дәу екен, достар. Давайте мына динамит көреміз да, че за динамит екен? А, давайте. Так, че за фигня? Қайда остров, қайда енді? Че за фигня? Ема, да, бас жасаймын ба? Ема, че за фигня? Тоқтаңдар, геймод, пауза. Ема, достар, че за фигня болып кеткен, қараңыздар. Йоху, ема, ому, а сонда мынау недерді аспанға лақтырады екен ғой. База жоқ, ема, база жоқ екен, база жоқ, база жоқ. Төртінші динамит, достар, төртінші динамит не дейді бізде? Какой-то бір қуғынбайский динамит. Давайте осы динамит тексереміз. Давайте, че за динамит екен? Давай, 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 давай. Так, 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 не дейді? Че за фигня? Remember Windows 95 дейді. Ема, че за фигня? Давайте мынау динамит көреміз. Мынау динамит бізде бесконечный дейді. Давайте мынау динамит көреміз. Мына че за бесконечный динамит екен? Ема, по-моему, бір, ема, ана қараңыздар, зомби неше түрлі. Йоу, Майнкрафт қатып кетті менде. Ема, че за херня? Майнкрафт қатып кетті, достар, менде. Ема, ана ауру ғой мынау. Ема, бас жасамайды екен. Давайте басқа динамит көреміз. Бізде мында радужный ЛГБТ дейді. Давайте мынау, е, жүрсе сөйтіп аталады екен, ЛГБТ дейді. Ема, давайте көреміз мына, че за гомосекский интернет, ой, не болады екен. Давайте мына. Ема, мынау не мынау енді? Ема, қараңыздар мына. Е, жестко ғой бұдан, сасып жатыр мынау. Давайте басқа жерге барамыз. Қазір бізде Трумп деген динамит. Давайте бұл осыны тексереміз мына, че за динамит екен? Давайте осыны қазір тексеретін боламыз. Короче, достар, мына, давайте лайкны басып кетейік. Давайте, come on, let's go, baby. Че за динамит? Мә, Майнкрафт деген қатып жатыр ғой менде. Ема, база жоқ. Че за фигня? А, понятно. А, выживание жаса дейді ғой, иә, маған похер оған. Давайте біз келесі динамит көреміз. Бұл бізде тайм дейді, прикиньте, достар, сағат динамит да. Че за фигня екенін көреміз. Че за сағат динамит мына? Че за, не болып кетті? А, барлық типа бір орында қатып қалды ма? Прикиньте, барлық бір орында қатып қалды, қараңыздар. А, жоқ, ема, короче, қуғынбайсыз. Давайте мынау динамитті көреміз қазір. Мына че за динамит екен? Давайте, мынау че за динамит екен? Осыны қазір тексеріп саламыз. Ема, база жоқ, тышып кетті ғой мында деген. База жоқ, база жоқ. Давайте басқа динамиттерді көреміз қазір. Кеттік басқа динамиттарды. Мына, мә, мен үйім қайда өзі? А, міне. Қазір бізде уже че за динамит уже бізде? Ема, мощный динамит. Ема, қараңыздар, мен мынау динамит жаратпамын. Че за А, не дейді екен ғой, типа торнадо, қараңыздар, мына жаңбыр жауады. Ема, база жоқ, не деген динамит мынау? Бізде найзаға дейді мынау деген бізде. Ема, қараңыздар, каньон, қараңыздар, каньон болады, қараңыздар, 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 бәсе, мына қараңыздар, каньон ғой. Ема, база жоқ, база жоқ. Мына динамит көреміз. Мынау динамит бізде че за фигня? Мынау не дейді? Жап жасыл бір какой то фигня. Бұл бізде не істейді? Бұл бізде ештеңке істемейді. Ема, what the fuck қой бұл деген, че за херня? Давайте басқа динамит көреміз. Басқа динамит бізге факт дейді. Че за херня факт? Давайте мына динамит көреміз, че за динамит екен. Давайте лайктарыңызды басып кетейік. Мында мен пока что жаңбырды өшіріп тастайын. Че за бірдеңке ағылшынша сөйлеп жатыр ғой? Ема, қуане, сейф дейді. Давайте мына динамит көреміз, че за динамит екен, че за динамит, че за динамит? Мынау да бірдеңке бірдеңке деп сөйлеп жатыр. Ема, ауыз жабылмай. Давайте мына динамит көреміз да. Давайте, че за динамит екен? Мұз дейді, достар, мұз. Че там, че там? А, су екен ғой бұл. Ема, че за херня? Қараңыздар. Уху. Бассейн сендерге тегін. Давайте соңғы динамит, бұл бізде кейф динамит дейді, топырақ. А, уиу. Ема, база жоқ, метеорит қой бұл деген. Давайте біз қазір ночной зрение ішеміз, оны тексереміз. Давайте, че за фигня, не болып жатқанский? Ема, қалайсың, братан? Все, давайте келесі динамитті тексер десеңіздер, давайте осы видеоның астына 500 лайк па, сондай жинап тастаймыз. Келесі динамитті тексеретін боламын. Давайте осы видеоға лайктарыңызды басып, арнама тіркеліп кетейік. Сіздермен болған мен, Нубик KZ. Бар жақтан давай.